мына ерте заманда Барақ деген адам болған. Барақтың баласы Дәуіт, Барақтың баласы Асау болған. Асаудың баласы Дәуіт болған. Кешегі қазақтар дөңде жүріп, Маңғыстаудың жерінде жүріп, ар жағынан түрікпен келіп, қазақ менен түрікпеннің шекарасына қарауыл қойып, бинокульменен таудың жетегінде адайдың бір жігіті Қарақұл деген аты. Сол қарап тұр екен, ар жағынан көп түрікпен келіп, 200 атты кілең Ақатекеменен, Десатарменен келіп, көріп қалып, Қарақұлды атып өлтірген екен. Содан беғарай, елге қарай жау келатыр деп хабарлап, бір-бірінен хабарлап келіп, сол уақытта әр жерге хабар салдырып, әр ауылға хабар салдырып, бөлек-бөлек болып тұрған ел әр жерде, әр құдықтың басында. Хабар салдырып, Қалнияз деген шал жіберіп тұр екен. Сол уақыттарда Уағалейкумассалам. Сол уақыттарда жаңағы 4-5 адамымен қасындағы Дәуіт деген Барақтың немересі Асаудың баласы келіп қалған екен. Сосын бұлар жолау жеген кетіп баратқан. Сосын бұяқта не болып отқан қайдан біз? Бір уақытта Қалнияз жіберіп тұрған мезгілде аналар ой біз жолау жеді кетіп баратырмыз деп аттың басын кетіп баратқанда сонда Қалнияз шал айқайлаған екен. Жаңағы Дәуітке болғанда әкең Асау, атаң Барақ, атаға алталасқа кеткен тарап, баласы сол өлердің Дәуіт едің, халқына қызметіңнен туған жарап. Қаза боп Қарауылда Қарағұлым, адайдың шалқақтаған туы құлап, танымай жат кісідей оқшауланып, батырау тұрғаның ба сенің шыдап. Ішінде Дәуіт бар деп сөз қылмай ма, болса да жақсы жаман хабар тарап. Сыйынып атаңыздың әруағына, ерлердің шаппайсың ба басын құрап. Барақ деп Дәуіт шапса қолды бастап, бекет деп ашар сапса жолды бастап. Қайырылмай адай табын кетермеген, сүйегін Қарақұлдың жауға тастат деп айқайлады дейді. Қалнияз деген шал. Сол уақытта осы жаудан қайтқанның өзі қатын әйел талақ деп жауға сол уақытта жаңағы Дәуіт жауға шауып кеткен екен дейді. Жауды жеңген екен сол уақыттарда дейді. Ана сол уақытта ертеде осындай Маңғыстаудың жерінде үлкен төбелес болған, Маңғыстау босқа келмеген. Осындай небір ерлер бар, бұл айта берсең бұл туралы сөз көп халықтың аузында. Бірақ бұның бәрі өтірік емес, тұқымы да бар. Қазіргі ұрпағы аз емес осылардың. Қалған ұрпақ аман болсын, еліміз тыныш, жеріміз берекелі болсын. Тек қуанышта жүре берейік.